Мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, көрнекті музыка танушы профессор Наум Шафердің қайтыс болуына байланысты туыстары мен жақындарына көңіл айтып, жедел хат жолдады. Наум Григорьевич үлкен өмір жолынан өтті, артына бірегей әдеби музыкалық мұра қалдырды. Шәкірт тәрбиелеген ұлағатты ұстаз болды. Ол бүкіл саналы ғұмырын мыңдаған музыкалық шығарма мен кітапты, соның ішінде қазақ халық әуендерінің жазбаларын жинауға арнады. Наум Григорьевичтің жарқын бейнесі біздің жүрегімізді мәңгі сақталады деп жазылған жеделхатта.